Алматы әкімі Бақытжан Сағынтаев Литваның қала әкімдерін қабылдады. Делегацияны Литваның Қазақстандағы төтенше және өкілетті елшісі Василиус Гитаутас бастап келді. Кездесуде экономика, мәдениет және туризм саласындағы өзара тиімді ынтымақтастықты кеңейту мәселелері сөз болды. Бүгінде Алматыда сауда, логистика және ауыл шаруашылық өнімдерін өңдеуде литвалық капиталдың қатысуымен 94 кәсіпорын жұмыс істейді. Өткен жылы Алматы мен Литва арасындағы тауар айналымы 40 миллион долларды құраған. Наши страны связывают традиционные отношения дружбы и сотрудничества. Екі ел арасындағы 28 жылдық дипломатиялық байланысты дәстүрлі достық қарым-қатынас жалғап тұр. Біз Smart City қаласын басқарудың инновациялық жобаларын жүзеге асырудағы Литва қалаларының тәжірибесіне қызығушылық танытамыз. Бүгінгі таңда Алматы тұрғын үй-коммуналдық шаруашылығын, көлік, денсаулық сақтау, білім беру және қоғамдық қауіпсіздікті цифрландыру бойынша белсенді жұмыс жүргізуде. Мен үшін Литваның бірнеше өңірінен келген делегациямен Алматыға келу үлкен мәртебе. Біздің экономикамыз бен басқа салалар Астанадан өзге қалаларда да қарқынды дамып жатыр. Әр аймақтың өзіндік ерекшелігі бар. Сондай-ақ сіздерден де үйренеріміз көп. Айта кету керек, кездесу бизнес форум қарсаңында өтті. Келелі жиында Литва сауда өнеркәсіптік палатасының өкілдері Еуроодақ талаптарына сәйкес жоғары технологиялық жобалар мен өнімдерді шығару тәжірибесімен бөлісуге дайын екендіктерін білдірді. Делегация өкілдері алматылық бизнесмендерді өз елінің логистикалық және экспорттық әлеуетін пайдалануға шақырды.